Баршаңызға сәлем. 15 минутта дайындалатын котлет. Тартылған етке теркадан немесе блендердан өткізілген пиязымызды саламыз. Оған суда немесе сүтке езілген нанымызды сығып саламыз. Дәміне қарай дәмдеуіштер салуға болады. Мысалға қара бұрыш және тұз. Осы масының бәрі бірігу үшін жұмыртқа салып, жақсылап араластырамыз. Котлет формасын жасап, табада қысып тұрған майға қуырып пісіреміз. Осындай өте дәмді, тез дайындалатын котлет шығады. Және осы масыны духовкада да пісіруге болады. Астарыңыз дәмді болсын. Осы рецепт ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.